Луиза Хей. 21 күнде бақытты болудың құпиясы. 6 күн. Бүгін сіз өзіңізді айыптау және сынау әдетінен арылуға тырысыңыз және өзіңізді басып жаншудың қажеті жоқ екенін түсінесіз. Бүгін айнаға қараңыз да өзіңізді құттықтауға 1 минут уақыт бөліңіз. Сіз өзіңізді жақсы көріп қабылдай бастадыңыз, егер олай болмаса, ең болмағанда осы жолда еңбек етіп жатырсыз. Дәл қазір шындығыңызға қол соғамын. Айнамен неғұрлым көп жұмыс істесеңіз, ішкі диалогыңыз жайында соғұрлым көбірек білесіз. Егер мен бүгін сізге бір сәт ішкі диалогке құлақ түріп тыңдап көр десем, не дер едіңіз? Не деген ақымақпын? Сынды жағымсыз ойларды тыңдауға шыдамдылығыңыз жете ме? Неге сонша ебедейсіз біреу боп жаралдым? Неге менің пікірімді ешкім сұрамайды? Бұл өмірде кісінің көңіліне қарамайтын адамдар неге көп? Ішкі даусыңыздың бәрін шетінен қырып салып жатыр ма? Әлемге сынай көзбен қарайсыз ба? Бәрін істей баға бермесеңіз, тыныш отыра алмайсыз ба? Сіз ғана бәрін дұрыс істейсіз, ал басқалар ылғи қателесе беретіндей көріне ме? Көпшілігімізде біреуді айыптау мен сынау әдеті әбден қанға сіңіп кеткен сияқты, одан оңайлықпен құтыла алмаймыз. Бұрын мен ылғи өзімді аяп өміріме көп шағымданатын едім. Ішіме үңіліп шын мәнінде неге соншалықты ойлап жиі күрсінетінімді ұнатпаппын. Мен өзімді аяған сәттерді мәңгі есте қалдыруға тырысып жатқанымды білмедім. Сол күндері одан басқа ештеңе қолымнан келмейтін. Соның бәріне қарамастан айнамен жұмыс істеу өте маңызды, өйткені сол арқылы елді сынап мінеген сәтіңізді және өзіңізбен сөйлескенде болымсыз дүниелерді сөз еткеніңізді бірден байқап қоясыз. Бұл жұмыс сізге ішкі сын айтқыштан тезірек құтылуға мүмкіндік береді. Өзіңізді кемсіту және өмірде қателесуден қорқу секілді қасиеттерден арылмайынша өзіңізді шын сүю мүмкін емес. Кішкентай бала кезіңізде әлемге соншалықты ашық едіңіз. Ғаламға таңданысқа толы көзбен қарадыңыз. Бірдеңеден қорқып немесе біреу зиян тигізбесе, өмірді осы бар күйінде қабылдадыңыз. Кейінірек өсе келе елдің пікіріне құлақ асатын болдыңыз, кейін сол пікірді өзімдікі деп қабылдай бастадыңыз. Сіз сынап мінеуді үйрендіңіз. Ақыр соңында маған көмектескен нәрсе мен өзімнің не айтып жүргенімді тыңдай бастадым. Өзімнің ішкі сыншым тоқтамай бәрін сынай беретінін көрген соң, осыдан арылу үшін жұмыс істедім. Мағынасы онша түсініксіз болса да, айнаның алдына тұрып, позитивті аффирмациялар айта бастадым. Қайталай бердім. Ең қарапайымнан бастадым, мен өзімді жақсы көремін. Мен өзіме мүмкіндік беремін. Содан кейін келесі сатыға көштім, менің пікірім құнды. Мен өзімді сынау қажеттілігімен арыламын. Маған басқаларды сынау түкке қажет емес. Біраз уақыттан кейін өмірімдегі оң өзгерістерді байқай бастадым. Ішкі сыншыңыздың жайына қалдыру үшін тер төксеңіз, сіз де көп ұзамай жағдайдың қалай өзгергенін көресіз. Сын біздің рухымызды жаншиды. Мен елге ұнайтындай онша жақсы адам емеспін деген сенімді нығайтады. Бұл әрине бізді ынталандырмайды, жылы сезімдерге қозғау салмайды. Бірақ сіз ішкі сыншыға тыныштық беріп, жүрегіне жіберген кезде өзіңіздің ең жоғары деңгейіңізбен байланысқа түсесіз. Сонымен тексеріп көрейік. Миыңызда жағымсыз аффирмациялардан ғана тұратын плейлисті тыңдап үйренгіңіз келе ме? Өз ойларыңызға назар аударып, жағымсыз ойларды оң аффирмацияға алмастырып жүрсіз бе? Айнамен жұмыс істей отырып, ішкі даусыңызбен өзіңізге не айтып жүргеніңізді жақсырақ білесіз. Сонда өзіңізге ұрсып сөгу қажеттілігінен арыласыз. Аз уақыттан кейін басқаларды да қатты сынамайтыныңызды байқайсыз. Өзіңізге осы бар қалпыңыздан танбауға мүмкіндік берген сәтте автоматты түрде басқалардың да өз болмысында қалуына рұқсат бересіз. Олардың бойындағы кішігірім кем-кетік, түрлі әдеттер енді сізді қатты мазаламайды. Сіз басқаларды өзіңіз қалағандай етіп өзгертуге ұмтылмайсыз. Басқаларды сынап мінеп кінәлауды тоқтатқан кезде, оларда сізге мін тағуды қояды. Әр адам еркін болу керек. Біздің сезімдеріміз іс-әрекет үстіндегі ойлар. Ол үшін өзіңді кінәлап немесе ұялудың қажеті жоқ. Олар белгілі бір мақсатқа қызмет етеді, және сіз ақыл ойыңыз бен тәніңізді жағымсыз ойлардан босатқан кезде, орнына жағымды сезімдер мен тәжірибеге бос кеңістік ашылады. Қане аффирмация жасайық,
ішкі сыншымды жөніне жіберіп, махаббатқа орын бергенім дұрыс. 6 күннің айна жаттығуы. 1. Өзіңізді қауіпсіз сезінетін және ешкім алаңдатпайтын айнасы бар тыныш орын табыңыз. 2. Айнаға көз салыңыз. Көзіңізге тура қараңыз. Егер бұлай істеу әлі де ыңғайсыз болса, онда аузыңызға немесе мұрныңызға назар аударыңыз. Ішіңіздегі баламен сөйлесіңіз. Ішіңіздегі сәби өсіп, жайнап жадырағысы келеді. Ол сүйіспеншілікке, сіздің қабылдауыңызға, мадағыңызға мұқтаж. 3. Енді мына аффирмацияны айтыңыз. Мен сені жақсы көрем. Жақсы көрем және қолыңнан келгенін жасап, барынша тырысып жатқаныңды білем. Сен осы болмысыңмен кемелсің. Мен сені қолдаймын. 4. Ішкі даусыңыздың сынап мінеуден сәлде болса арылып келе жатқанын байқағанға дейін бұл жаттығуды бірнеше рет қайталағыңыз келуі мүмкін. Ғаламат күшіңізде 6 күннің күнделік сұрақтары. Өзіңіз көп сынайтын бойыңыздағы 5 кемшілікті тізіп жазыңыз. Тізім бойынша әр тармақтың жанына осы бір кемшілігіңізді сынай бастаған күнді жазыңыз. Егер нақты күнін еске түсіре алмасаңыз, шамалап көрсетіңіз. Өзіңізді қанша уақыттан бері іштей жеп, мүжіп келгеніңізге таң қалдыңыз ба? Өзіңді өзің сынау әдеті ешқандай оң өзгеріс әкелген жоқ, солай ма? Сынағаннан түк шықпайды. Ол тек өзіңді одан сайын жек көруге әкеледі. Сондықтан бұл әдеттен арылуға дайын болыңыз. Тізімдегі 5 сынның әрқайсысын оң аффирмацияға айналдырыңыз. Бұл тізімді өзіңізбен бірге алып жүріңіз. Өзіңізді айыптайын деп жатқаныңызды байқап қалсаңыз, жаңағы тізімді шығарып, оны бірнеше рет қайталап оқыңыз. Мұны айна алдында дауыстап оқысаңыз тіпті жақсы. 6 күнгі жүректегі ойлар. Мен өзімді осы күйімде қабылдаймын және жақсы көремін. Бәріміздің өмірімізде өзіміз қабылдай алмайтын ұнамсыз әрі жайсыз тұстар бар. Бойымыздағы кей кемшіліктерге кешіріммен қарай алмасақ, өзімізді жиі қорлаймыз. Мысалы, ішімдік ішеміз, есірткі қолданамыз, немесе темекі шегеміз. Тамақты да мөлшерінен көп жейміз. Өзімізді эмоционалды жолмен жазалаймыз. Өзімізге жасайтын нәрселердің ішінде жанымызды көбірек жаралайтыны өзіңе мін тағу. Өзімізді сынап мінеуді тоқтатуымыз керек. Бір қызығы, өзіңе ұрсып жегуді доғарғаннан кейін басқаларды сынауды да қоясың. Әр адам біздің бейнеміз екенін, және басқа адамнан көргенімізді, өзімізден де көретінімізді түсінеміз. Біреуді жамандаған кезде, шын мәнінде біз өзіміз жайында айтамыз. Өз болмысымызды шын сүйіп қабылдасақ, шағымданатын ештеңе қалмайды. Ол кезде өз көңілімізге тиіп, ренжітпейміз, және басқа адамға да зиян келтірмейміз. Бұдан былай өзімізді ешқашан сынамаймыз деп сөз берейік. 6 күннің медитациясы. Өзімізбен өзіміз болатындай еркіміз. Бір тұтас болу үшін өзімізді осы бар қалпымызда қабылдауымыз керек. Сондықтан жүрегіңіздің ашылуына мүмкіндік беріп, онда бүкіл қырларыңызға жететіндей орын қалдырыңыз. Сіз мақтан ететін тұсыңыз, сіз ұялатын, қабылдай алмайтын, және сіз жақсы көретін қырларыңыз. Мұның бәрі сіз. Сіз әдемісіз. Біз бәріміз сондай әдеміміз. Егер сіздің жүрегіңіз өзіңізге деген сүйіспеншілікке толы болса, онда сізде басқалармен бөлісетін көп нәрсе бар. Енді осы махаббат бөлмеңізден асып тасып, сіз білетін барлық адамға тарасын. Өзіңізге ұнайтын адамдарды ойша бөлменің ортасына отырғызыңыз, сонда олар сіздің жүрегіңіздегі мейірімге шомыла алады. Енді осы адамдардың әрқайсысының орнында бір бала би-билеп, секіріп, айғайлап, сальто жасап, домалап, шаттанып, әр баланың ішінде болатын бар жақсыны риясыз көрсетіп жүргенін елестетіңізші. Енді ішіңіздегі баланың басқа жеткіншектермен бірге асыр салып ойнауына рұқсат беріңіз. Балаңыз би-билесін. Оның өзін қауіпсіз және еркін сезінуіне мүмкіндік беріңіз. Бала не істеймін, қандай боламын десе де еркі білсін. Сіз мінсіз, бір тұтас, бүтін тұлғасыз, және сіздің таңғажайып әлеміңізде барлығы керемет. Әр күніңізге сәттілік. Каналға жазылып қоңырау батырмасын басып қойыңыз.